istiyorsunuz ve yırtığına ana. Sıratsız olur. Kıyık kıyıp salatsız. Ay ay. Ha sol. Арасына кыйлады, арасы кыйлады. Астана кажерден сапа? Біз Астананың, мен өзім Жібек жол деген ауылда, жанында Астананың қалаға қарай, алла жасса енді аз қалды. Жалпы мен сол жердікімін, Ақмола облысындықымын. Не сұрайын деп едіңіздер? Жоқ, сұрағанда не? Көбінесе бізге айтады, сіздер Моңғолиядан келіп, Қытайдан келдіңіздер ме дейді. Мына мында жүргендер барлығы. Bizde Kıtay'dan gelen bir azamatımız var. Jalpı Pavlodar'dan gelen apamız, ülken apamız, Kostanay'dan, Çimkent'ten gelen adamlar var. Jalpı biz Astana mağayında osu janjaqta halk kazı biz YouTube'dan qarayt 60 000 adamımız var. Sol qarap osu hikmetin görüp jatır. Endi eng bastısı bizge mınau Qazaqtın bükül әлемге jaña dursaytın әйгілі болу үшін не істеу керек дегенде амалдар бар ғой, бірақ та бәрі Алланың қалауы мен ғой. Сол осы жүрген адамдардың маңдай көзі ашылып, осы хабарды беріп отырмыз. Зікіріміз бар, Алладан келген хабарымыз бар. Осы зілзала болады деген Түркменстанда айтылып кеткен оның алдында. Елге осындай нелерді айтып отырсақ, елді қиыншылықтан бір шығу жолын көрсетсек, Алла Тағала бізге назар аударып, бізге береді. Бізде қандай әулиелер жатыр, қараңыз. Сіздердің қандай қасиетті жердесіздер. Алла шипасын, ал сізге Алла шипасын берсін. Әмин, сіздерге де. Алла жолын ашсын тек. Сіздерге көп болсын, сізге әжелеріміз, аталарымыз көп болсын сізге. Себебі үлгі көрсететін адам бізде азайып бара тұр қазіргі заманда. Иә, иә. Иә, себебі қазіргі мысалы аталарымыз көп сөзді білмейді. Мынандай болса, осы сөз сияқты ел мысалы елімізді, жұртымызды көрсетіп, кішкентай ұрпақтарға жаңағыдай өсе не қалдырса, ұрпақтарым сол жаққа қарай бет бұрады деп ойлаймын өзім. Дұрыс айтасыз. Сол міне апаларымыз. Сіздер сияқты үлгі алатын. Саламатсыздар ма? Иә. Мен жаңағы өзім қуанып отырмын шынымен. Шынайы қазақи киіммен кәдімгідей. Кәдімгі действительно үлгі алатындай болып кәдімгідей. Рахмет. Енді бұл жерде мынау апаларымыз сонау жақтан келіп осы Бекет атаға жетсем де жетпесем де арманда деп енді қаншаға жетем деп апа келіп отыр. Ол да бір күрес қой. Конечно, әрине күрес. Елдің қамын ойлап, тілегін тілеп халықтың келе жатыр бұл кісі. Үлкен кісі. Ең үлкеніміз аталарымыз. Жарты жолдан аштың ба? Жарты жолдан өш келдіңіз. Жақындап қалды. Иә. Ниетіңізден айналайын. Тәубе, мен қорыққам, жете алмай қалам ба деп. Бұл негізі... Күнде дұға қылдым ғой, күнде ясин жіберемін Бекет атаға. Күнде оқып, 123 ясин жібердім атаға. Мен одан басқа жапасымда бар. Қабыл болсын. Күнде жіберемін ғой. Әуелі Алла атаның өзі шығарады иншалла. Жоқ, мен білемін. Иә. Бірінші Алла сосын. Бізде Маңғыстауда енді әуле көп қой, келген кісілер көп иншалла. Оның бәрі Алланың құдіреті ғой, несін беріп отқан, нұрын төгіп отқан. Былай айтқанда. Мен шығыстың адамымын шынында. Иә. Анау Қытайдың шекарасын айсам деген жердікімін. Бірақ қазір Павлодарда тұрып жатырмын. Көп азаматтар білмейді мына бізде Маңғыстауда. Иә. Менің тапқан балаларым білмейді. Иә, нағыз қазақи негізі Маңғыстауда. Иә, иә. Бейімделген де, ауыз біршілікте бәрі Маңғыстауда. Иә, себебі мен жоғары жақтарды өзім көп көрдім негізі. Мына атасына қарап сәлем бердік келе, привет деп айтатындарын. Мырзабек қарай. Былай айтқанда да. Иә. Жолдарыңыз. Иә, аман жүріңіздер сіздер. Рахмет, аха, бақыт болыңыздар. Аман болыңыздар. Жоқ. Міне шіркін қандай жігіттер кездесіп. Ал, жақсы. Сәлем. Аман жүріңіздер. Қуаныштымын осындай жастар өсіп келе жатқанға. Алла жар болсын. Амин, амин. Рахмет. Міне жаңағы жігіттер біздің телефон сұрап, нені канал сұрап жатыр да. Міне осылай жүргенде біз халыққа шыққанда көрінеміз да. Енді иә, көп жұмыстар істелініп жатыр. Бірақ та ол енді кез келді осылай халыққа шығуға. Аға айтпақшы, біз үйде отырсақ қамал кім бізді көреді деп. Жаңа разы болып жатыр да осы әжелерге. Алдында бір көрген осы баланы. Жаңағы жігіттің атын ұмытып қалдым. Сол қуанып, рахмет сіздерге деп қуанып атада кездескен осы бала ғой деймін. Міне біз қазақ еш уақытта біреудің жібін, ала жібін аттамаған қазақпыз. Ал егер біздің намысымызға тисе, бұл жігерлі қазақ талай жеңіске жетеді. Сәлеметсіздер ме? Сәлемет. Қабыл болсын сізге. Қабыл болсын. Қай жақтансыздар? Қарақалпақстаннан. Қай жер? Зираттап келіп отырмыз ғой, сосын зираттап кетейік атамыздың басынан деп сосын келе жатырып едік қой. Қарақалпақстаннан жұмыс істейсіздер? Иә, иә. Осы жерде дос бала үйіне жұмыс істеп жатыр едік қой.
Ауылдан көшіп кеткен достар бар. Сіздер де қалай салт дәстүрді ұстанады? Не дәстүр? Жалпы өзің салт дәстүрің сіз қазақсыз ғой, иә? Жоқ, қарақалпақсыз. Қарақалпақта. Енді олар да жалпы айтады ғой, қарақалпақтар ол қазақ деп. Оған қалай қарайсыз? Жоқ па? Жоқ, жақын негізі. Тілімізді, дінімізді бәрі білесіп. Сіз қазақша ба, қарақалпақша? Жоқ, қарақалпақша. Сөйлеп тұрсыздар. Жоқ, қарақалпақ. Сөйлеп тұрса тілде. Е? А, керемет қой. Ал сіздердің салт-дәстүр қандай бар мысалы? Ата-бабадан қалған. Қазақтар бәрі бірдей. Бірдей, иә? Қыз ұзатуда, үйленуде бәрі сол бірдей. Енді терең тарихқа үңілсек, түбі бір, біріміз ғой, бәріміз бір. Хауа ата, адам атадан таралғанбыз ғой. Енді бірақ Алла Тағала бізді әртүрлі ұлт қылды ғой. Бір-бірімізді таныңдар деп, иә? Иә, иә. Жақсы. Қандай жалпы осы зираттап келгенде адам не үшін келеді? Осы бабаларымызды еске алу үшін. Қандай не болған бұрын, солардың бәрін білу үшін тарихты. Шірік, шірік деп айтып атады. Сол қалай? Соған қалай қарайсыз? Осы келіп әруаққа табынып атасыздар. Мешітте жиі айтады имамдар. Соған қалай қарайсыздар? Дұрыс па? Қайда енді білмесек оны. Біз кезінде, біз енді мен 60-тан астым ғой, кезінде біз оны шірік деген, әруақ деген білдік, бірақ та әжелеріміз айтқанда біз оны ойламаппыз да. Енді кейін мынау қазір келіп жатыр да, егемендік алғаннан кейін орыстармен жүргенде оны айтпайтын да. Енді өзіміз қазақ болғаннан кейін осы әңгіме шығып жатыр. Не себепті ол, қалай ойлайсыздар? Білмедім ол сұраққа. Арандату емес па қазақты бір-бірімен өзара? Жалпы мұсылман халықты. Ол орыстар да зираттап келіп жатыр Россиядан. Басқа шетелден де келіп жатыр. Орыстарға қарағанда өздеріміздің зираттағанымыз күштірек деп ойлаймын. Біздің ата бабамызға келіп тілек тілеп құран оқытады ғой, құрбандық шалат. Оны кем артық болмаса кемшілік болмайды ғой. Иә, иә. Жақсы. Келешекте елдеріңізді қандай неде көресіздер? Қазір жастар қандай, үлкендер қандай, қанағаттанасыздар ма? Келешегіміз қайдан, біз өздеріміз қарақалпақ бір өз алдына бір мемлекет болсақ деп ойлап едік. Өзбектерге бойжұмбай. Өзіміздің егемендігіміз өзімізде қалса күшті болар еді. Қанша халық бар сіздерде? 2.5 миллион. Жақсы. Жалпы енді тілдеріңіз сақталып қалды, иә? Иә, иә. Ұлт киімдеріңіз сақталып қалды, байрақ қалды. Үлкендер қалай киінеді? Үлкендер сол апайлар ма? Аха. Апайларымыз осы, сол сіз сияқты жүреді. О, жақсы киінеді, иә? Орамал басынан тартып. Иә, обязательно орамал. Енді бұл бәрі Алладан ғой. Иә, иә. Сол Аллаға жақын болсақ, иә. Мен ойлаймын, бәрі енді адамдардың Алла Тағала береді екен. Біз қандаймыз, сондай басшы береді. Бізге де байланысты. Жақсы, рахмет. Сау болыңыз. Айтамыз көп. Мен Ақтау қаласының тұрғыны Өтеғұлова Әселмін. Бүгінгі таңда Бекет атамызға зират етіп келдік. Ниетімізді қабыл етсін Алла. Бізде осындай Маңғыстауда керемет әдемі жерлеріміз көп. Біле білген адамға. Бүгін бізде бүгін зираттап келдік семьямызбен. Ата бабамыз қолдап тек ниетіңізді қабыл етсін, сіздердің де ниеттеріңізді қабыл етсін, әрқашан жолдарыңыз болып аман жүре беріңіздер. Біздің Маңғыстауда бізде де қазақ киіммен жүретін аталарымыз, әжелеріміз бар. Кеше 22-ші наурыз мерекемізді әдемі қылып тойладық. Керемет. Сол сіздерге сәттілік. Алдағы уақытта тек жолдарыңызды ашық болып өстіп, қазақтың ұлттық киімдерін әдемі етіп дәріптеп жүре беріңіздер. Өте әдемі болып тұр. Манадан сіздерге өте күшті немен қаратық көзбен аталар да, ағалар да, апалар да күшті келеді. Келешекте мынау қызыңыз ғой, атыңыз? Асылым. Асылым. Асылымды қандай көресіз келешекте? Қандай біздің жастар жалғасы қандай болады екен Асылымның? Асылым бұйырса енді үлкен үміт күтеміз Асылымнан. Қандай тәрбие беріп жатырсыз қазір? Мама саған не дейді? Қазір әжесінің қолында. Доча дей ме? Сен әженің қолындасың ба? Әжесінің қолында. Ең ұнайтын әженің сөзін айтшы маған. Ақбенге. Жоқ, әженің сөзі айтатын. Айтатын сөзі бар ма? Әчен. Әчен? Таға не дейді? Айналайын. Қазір әже қалай сөйлейді екен? Қызым дейді. Аха, тағы. Көп қой, күнде айтады ғой. Ұнамайтын сөзі бар ма әженің? Ашулана ма? Иә, ашуланады. Не дейсің? Айтпайды. Айтпай ма, үндемей қала ма? Иә. Жақсы. Қандай әжені көргің келеді? Әжең осы мен сияқты киіне ма?
Кейде. Кейде кинеди, э? Жақсы, жарайды. Рахмет сізге. Бақытты болыңыз. Жақсы, рахмет. Тақпағы өлең жаттадым ба наурызға? Өлең білмейсің ба? Білесің ғой. Білесің ғой? Мама, мамамен бірге жаттадым ба? Жақсы. Ал тілек айт онда халыққа. Наурыз мерекесі құтты болсын. Қазақтың мейрамы бітпесін. Ой, бәрекелді. Қазақтың мейрамы бітпесін. Кезінде біздің ата-бабамыз мейрамы күнде мейрам болған. Неге айтайын ба? Қалай ойлайсың? Өйткені олар күнде осылай киініп жүрген ғой, мейрамға барған сияқты. Олар мейрамда ғана киінбеген, күнде ұлттық киіммен әдемі оюмен жүрген. Жақсы, бақытты бол. Аман болсын. Наурызымыз құтты болсын, жақсылығымен келсін. Еліміз аман болсын. Зираттар қабыл болсын, ораза қабыл болсын, келесі жылдарға аман есен жете берейік. Жақсы, рахмет. Атыңыз кім? Қуаныш. Қуаныш. Енді сіз қазақты басқа елмен шатастырмау үшін, қазақ болу үшін не істеу керек, соны айта аласыз ба? Ондай сұрақ қандай? Білмейсіз ба? Білетін адамдарға сұрамасыз. Өзіміздің салт-дәстүрімізді жалғастырып, соларды ұстану керек, салт-дәстүрді, киім кешек, бес уақыт намаз оқып, зиярат жасап. Оразамыз қабыл болсын, зияраттарымыз қабыл болсын жасаған. Рахмет. Бақыт болыңыз. Е, атаға да келіп қалдық. Атаға сәлем бердік. Қабыл алғатарызды. Мына жерде вертолет бүген қонатын орын бар. Көріп тұрсам мына жерде. Келіп та қалдық атаға. Бір жарты сағаттай жүрген шығармын, сағат қараған жоқпын. Аспан одан сайын бұлттар ыдырап үлкен. Керемет бір ерекше бір сурет шығып тұрды. Қабыл болсын Алла. Сираттап келіп жатырмыз, бәріміз иттеріміз, сираттарымыз қабыл болсын. Мен өзім Қарақалпақ жігітпін, осы қаладан келдім. Сираттап кетейін деп. Жаңа Қарақалпақтың жігіттерін көрдім келген. Қабыл болсын. Бәрімізге зират қабыл болсын. Қайсы елде жасамай, қайсы ел болайық, қайсы қандай халық болайық, тыныштық болсын. Ұрыс болмағай, бетін аулақ қылғай. Мына Түркия, Түркияда болып жатқан жаңа табиғи апаттар болмағай. Мен енді тек мұсылман қауымы емес, адам пендесінің бәріне аманшылық тілеймін. Әмин. Сол. Енді мынау неге осындай қазір жиі болып кетті? Табиғи апаттар. Алла тағала айтқан ғой, ақыр заманда көрсетемін деп. Сол ақыр заман жақындап келе жатқан жоқ па? Қайдан білейік? Енді бұны баяғы енді бұны жер жүзі тәнәлат әулі Ванга деген болды. Айтып кеткен құсайды 2030 жылдар енді бетін аулақ қылғай ғой, ақыр заман болуы мүмкін деген не себеп екенін бірақ айта алмаған. Бірақ бір сөзінде айтып кеткен құсайды, пчела бар ғой, балары сол қырылып кетеді деген де себебі сол. Значит, ол қырылды ашаршылық болады, егін жүртпей. Соны сол енді Ванганың 99% дұрыс, 1% қате болады. Сол ақыр заман дегені 1% қате келгеніне деп тілеймін. Әмин, солай болсын. Бұл тек мұсырман қауым емес, мен жер жүзінің халқына адам пендесі. Оларды Алла тағала жаратты. Христиан болсын, будда болсын. Бәрі де аман болсын деп тілеймін. Алхамдулла, өзім мұсырманмын. Біреуге жаманшылығымыз жоқ. Аты жөніңізді айтып кетсеңіз. Қожамұрат Оралбай. Рахмет сізге. Қабыл болсын бүгінгі зиратыңыз. Қорат қаласынан келдім. Қарақалпақпын. Соның бір зиратып кетейін деп мына бесіне ағаларымыз, таныстарымыз бар. Қатынасамыз той мерекеде. Сол бірінші келуім. Қабыл болсын. Жақсы. Соны зираттатып әкелдім, алып келдім. Аян түсіпке кірсін Бекет атамыз. Бұларда пір тегіндіктен бұл Маңғыстауда пір бекетте бұл звание, бұл атақты алып аңсат емес. Онда да бір қандай да табиғи қатты күшті қасиет болған адамдар бұлар.
Sol sizge de rahmet, ziyafatınız, ziyaratınız kabul bolsun. Sağ jürün, aman jürün. Amin, sizge de rahmet geldik, hafamız geldi. Kabul bolsun apa. Amin. Allah şükürat versin, her vaktin koldağı men. Mine endi kişine kaldı. Atağam kejetüge. Dem alıp geldik. Mine sizlerdi paydalanıp, halkpen suhbat alıp sözüp kiratırmı, rahmet sizge de. Kapamız келгенне разым деп эле мен Алла Таала Бекет атанын басында жеткизди. Аллага шүкүр. Осындай апаларыбыз көбөйө берсин. Акылчы. Бул кисин жай жүргөндө бизге бир үлкен колдоо кой, көмөк кой. Сәлем, жігіттер. Ал, айтарларыңыз бар ма? Қабыл болсын. Аха. Сәулеге рахмет, апаны жеткізді. Бүген байтасы деген кісі. Қабыл болсын. Сол кісіден қарап, жұрттан қарасаңыздар, тапсаң, алсаңызша сол кісінің көркін айтсаң деп айтсаңдар. Бірақ маған Күлсарыдан осы Ақтаудан жігіттер хабарласатын. Сонда нетейіндер осыда отырған кісілердің бәрінің телефон нөмірлері бар. Кейін егер не тапсаң, жекеге шығып хабарласуға болады. Ана YouTube-ты көрүңүздөр, агам көрсөң энди ага ол 12-ші немен сөйлейді. Баяда айттым, 13-тен орыстар неге орқа? Сонда Төле би баба сақ сөйлейді. Иә. Ага солай сөйлейді де, оны көріп түсіне қоймайды. Сосын түсінбегесін осы кісілерден сұрақ қоясыңдар. Оң кісілер біз қарапайым тендер жауап береді. Жақсы есімдерің кім? Бақтай мен. Бақтай. Арман. Арман Ерлан. Асылбек. Игілік. Жақсы. Игілік десеңіз. Жолы маршрат десеңіздер. Сонда ақпарат бар, ақпарат бар. Сонда топ, а, сайт бар, ақпарат дейді. Бүгінде күнде ақпарат шығады. Мысалы, осы жақта қазір осы жақта болғанда ақпарат шығады, айтылады. Енді өзіңіз ойлаңыз. Шақырған мен келіп тұрмыз. Бекетапта біз шақырады. Не үшін шақырған? Ертең соны ізденсеңіз, соны табасыз. Не үшін келетінін келіп тұрасыз. Жерден жай келген жоқ, сізді ата шақырды. Барайықшы, Бекетапта барайықшы. Жоқ ондай бізде, жоқ. Қай аталар шақырады? Талай адам келе алмай қалды, тізім кілікпей қалды. Иә. Талай адам. Ақпан. Ақпарат айтыңыз, қабыл болсын. Иә, иә. Дедіңіз, сау болсын, аман болыңыздар. Ең қиын жұмыстарыңыз. Қазақ болу қиын. Жират еті ол бала шағаларының қызығын көріңіздер. Қазақ болу қиын болып тұр қазір сол. Өзіміз қазақ, қазақ болу қиын болып тұр. Рахмет. Өзіміз қазақ, ішіміз қазақ болмай жатыр. Иә, мынау киімді тек қана наурызда ғана киетін болыпты. Осы мынау вокзалдарда кездесіп қалсақ, әуежайларда кездесіп қалсақ, сіздер артистсіздер ма деп бір жерге неге бара жатсыздар ма деп жаңағыдай сұрайды. Мен айтамын, ей қазақ болғасын, қазақша қазақ жерінде қазақ болып киіне алмаймыз ба сонда деп. Білдің ба? Біз осыны дәріптеп жүрміз. Жоқ, жалпы дамып келе жатыр ғой. Бүкіл қазақ киінсін деп. Қазіргі мектепте мұғалімдер киіп жатыр. Жаңағыдай той топырда киіп барады. Негізі Маңғыстау облысында көп киеді ғой. Көрдік той топырда неде. Основном Маңғыстау облысында, сосын енді Атырауда білең сараң киеді. Жалпы енді Атырау мен Маңғыстау қазақшылыққа негізі икем жер ғой, басқа облысқа қарағанда. Астанадан келіп тұрмыз. Иә, жалпы айтып отыр, жаңа бір әжей айтқан. Киетін киіміз осы міне, күнделікті киіміз осы. Осылай жүреміз біз көшеде. Жалпы былай сырт көзге қарағанға тартымдығы көрінеді ғой. Біз ана енді бәріміз балалық қой. Қаныңыз қазақ қой. Кәне. Көрдіңіз ба? Сізді оятады. Мынау оюларды көрсеңіз, сіз оянасыз. Оюда қасиет бар, дұға бар. Оюдың қасиеті бар.
Мына ойларды бәрін аталарымыз тылсымнан тылсымнан алған екен. Ақпарат пен тылсымнан алған. Әр ойдың бір несі болар, оның да бір маңызы бар ғой. Бар, тарихы болар. Әр ойдың ол да ашыладырлар, копиясы алырса. Негізі әлгі ертерек киноларды қарасаң, үлкен әжелер осындай киіп отқанда кәдімгі тартынды болып көрінеді ғой. Шетелдің ана Toyota мен Mercedes бар ғой. Сол екеуін де емблемасы тылсымнан алынған. Бұл ақпараттар келді өзі. Мен айттым, көрдің бе, Toyota-ны зря мінбеймін. Оо, бәрекелді. Бүгін де сізді жай кездестірген жоқ, ой салып атыр тағы да. Ол солай белгі береді. Алла бізбен солай сөйлеседі. Екіптен бізде күндерлік ақпарат. Ау, танысып жүресіздер біздеріңіз бе? Кіреміз ба? Қайдан келдіңіздер? Аягөз. Қызылорда облысы Арал ауданынан келдім. Қызылордадан келдіңіз, әділеп. Қабыл болсын. Осында тұрамыз негізі. Тұрасыздар. Қалай екен ауа райын? Ақтау ма? Әрине, ой. Жақсы шаһар ғой Ақтау деген. Жақсы. Әдемі қала ғой. Өзге бірақ айырмашылығы бар ма? Салт дәстүр өмірде бар ма? Енді негізі салт біздің ауылдың салтымен келеді жалпы. Келетін сияқты. Иә, Қызылордада мен болдым, бірақ та қатты ұстайды бұяқ салты. Жақсы. Главное, бүгіншектері жақсы. Қазақшылықты жақсы ұстайды. Бір мына жерде бір қуантарлық ер азаматтар сондай бір қуанып керемет деп бізге сондай бір әрине өзің іштегін жасыра алмай айтып жатқанына қуанып жақсы жер болғасын айтамыз ғой. Иә, ол кісілер өйткені көздері қанып көрген ғой. Жақсы, рахмет. Бірақ депутаттар дұрыс емес. Қалай? Депутаттар дұрыс емес. Енді ол бізге байланысты, біз дұрыс емеспіз. Алла тағала айтқан ғой, қандай халық сондай басшы деп. Неге күліп жатсыңдар? Ән жақта күліп жатырмын. Шығып кетемін ба деп қорқып. Қорықпаңыздар. Қорқатыным жоқ. Айту керек ақиқатты. 60 мың қарайды адам. Ақиқатты айту керек дұрыс емес. Соның біреуі сіздерді тыңдап, жаңағыдай бұл дұрыс екен кейін дейді. Анау жоғарыдан басшылар дұрыс емес қой. Не істейміз оны? Соны өзгертетін жастар керек, жастар келу керек қой негізі. Соны өзгерту керек қой. Сол жастар тәрбиелеу керек қой бізге. Сол енді иә, жасымыз елуге келді, жалпы енді бізден кейін жастар алу керек қой. Қазір немере бар ма? Бар бар. Шал, клиен шалдар отырып алған. Мен нені айтқан біз? Дұрыс айтасыз. Халық бәрі айтып отыр иә. Қорқатыным жоқ, басымды кесе алам ба? Бас кеспек болса да кілі кеспек жоқ қой. Иә, дұрыс айтасыз. Ана негізі майдаланып үлкен ана басшылар балық басынан жірейді дейді. Мен сізге бір сиқырды айтайын ба? Мен сізге айтайын, анау отқан жоғарыда отқан астанада нақтылап айтайын, сол жақтан бастап сол жақтан шіріп жатыр бәрі. Негізі бұл жерге политика айтуға келгенім жоқ, просто ақиқатты айтып жатырмын, шындықты көзіміз көріп жатыр. Бір сиқырды айтайын ба сізге? Сіз бүгін үйге барып ұлттық киімді киіп, саптама етік киіп, басыңызға бөрік киіп, шапан киіп шықсаңыз, сіз бір кісіні осыны өзгертесіз, ол кісі тағы бір өзі өзгертеді, сөйтіп барып басшыға жетер, басшы өзі айтады, әй халқым, мә, менің жинаған ақшам, құрлаған ақшам сізге бердім дейді. Жалғыз адамның шаңы шықпайды дейді. Иә, шықпайды еш уақытта. Сылтау ғой ол. Сіз кисеңіз біреуден басталады. Адам ата біреу болды, ауана біреу болды. Енді қараңыз қанша адам таратып сол бір адамнан бір атадан. Сол айту оңай, сол іске кіріскенде қиналамыз да. Сол қорқақтаймыз, қорқамыз. Ұяласыздар да? Құда не дейді, көршің дейді, аға не дейді, туысың? Жалпы мен ондай жаңа неден ұялмаймын, шығамын. Енді көрсетіңіз. Ер деп атса шығамын, неге шықпаймын? Жоқ, қайда ер дейді сізге? Киім киіңіз дейміз. Біз қайда соғысқа шақырасқан жоқ, киім киіңіз дейміз. Бүгін киінсеңіз, ертең көршіңіз киінеді. Бауырыңыз ке, әй мынау дұрыс екен, әдемі екен деп тартылады сізге. Дұрыс айтасыз. Анау физикалық тартылыс болады ғой. Заңдылық. Рахмет. Атыңызды айттыңыз ба? Айттым. А, жақсы болды. I'm in love with all my love.
Қазақстанда жүріп, қазақтардан да етіп кимешек кимеді. Біз үнемі кеміз, сен үйтіптен қара, ата жол деген. Біз уағыз айтып тұрамыз. Содан қарашы өзің көзіңді, соттың бар ма? Соттым жоқ ол қазір. Жоқ, жақсы. Аман болсын. Иә, аман болсын. Тоқырмен байтас, ата жолы. Жүрме, күнә болады саған. Жақсы. Иә, жақсы. Келіп жүрсің ғой, беке тата деп. Құдай берсін. Балалар, аман болсын. Жоқ, мен анамның бұндай жаққан жоқ. Мен өзімді қалай. Шипалы су бұлағы. Жоқ, бұны біздің мұнда алып. Жеті құлашты мен алсам болады ма? Алыңдар өздеріңізді. Қарсы аламын. Бекет атаға мен жете алмаймын ғой. Қарсы аламын. Тоқтамай ағып тұрады, е? Ашылау ойын. Ашып көгендеріңіз бар ма? Ашылау, е, алғамыз. Қабыл болсын. Қабыл жасамыз ауыз. Тарих қағалсын. Көтерлі қиында, е? Сөз жәңілді. Алтауын тоқал үшін әкелді. Тоқалға? Ағамыз апаға көмектесіп келе жатыр. Құрдас. Белгісіз ғой, кім-кімге көмектесіп келе жатыр. Кім-кімге көмектесіп жатыр ма? Кім-кімге көмектесіп жатыр, белгісіз дейді атамыз. Көтерілу кішіне қиындау. Осы кезде төлдеп жатқан кез ғой, онша көрінбей. Арқарлар көрінбейді. Лағымен, сәуір, мамырда шыға бастайды шығар. Ана жерде тікелей көтеріліп атыр, көрдіңіз бе? Жастар, таспен тікелей көтеріліп атыр. Ұлы тауға көтерілген сияқты ғой ана жер.